Кеш жарық достар, сіздермен бірге Кинолайф каналы. Бүгін мен сізге Сильвестр Сталлоның алғашқы туындысы Рокки туралы қысқаша мазмұндаймын. Осы роликқа лайк қойып, өз пікірлеріңізді қалдыруыңызды ұмытпаңыздар. Бір кездері Рокки Бальбоа үлкен үміт күтті, бірақ ол керемет боксшы болу мүмкіндігін жіберіп алған болатын. Сондықтан қазір ол кішігірім матчтарда әлсіз боксерларға қарсы шығып, қосымша ақша табады. Ақырғы жекпе-жектен кейін Рокки үйге барып, жолда оның Полли атты досының әпкесі жұмыс істейтін үй жануарлар дүкеніне жақындайды. Қыздың аты Адриана, немесе достар үшін Адриан. Рокки бойдақ жігіт болса да, ол жалғыз өмір сүрмейді. Оның Адрианнан сатып алған 2 тасбақасы мен балығы бар. Сондықтан оның үй жануарлар дүкеніне барудың бір себебі бар. Тағы бір сапарға барарда Рокки қызы таңғалдыратын әзіл ойлап табады. Бірақ Адриан өте ұялшақ және Роккидің әзіліне және кешке бірге серуендеуіне шақырылымына бас тартады. Адрианға барғаннан кейін Рокки портқа жөнеледі. Ол Тони Гатсо есімді жергілікті несие берушіде жұмыс істейді және халықтың қарызын алумен айналысады. Тони оған кезекті тапсырма береді. Егер борышкер $200 қайтармаса, оның саусағын сындыруды бұйырады. Ер адам қарызын жабу үшін $70 жетпейді. Бірақ Рокки оған ескерту ғана айтып түсінушілікпен қарайды. Борышкердің бар ақшасын алып кетеді. Тони Рокки берілген тапсырмасын толықты орындамаған үшін риза болмайды. Өйткені оның беделі Роккидің кесірінен зардап шегеді. Егер біреу қарызды уақытында қайтармаса, оны жазалау керек деген ұстанымды қалайды. Рокки өзінің әлсіз мінезі үшін сөз естіп, бірақ Тони оған жұмыс үшін ақысын төлейді. Бокс залына келгенде Рокки жаттықтырушының құлыпты шкафтарын ауыстырғанын және барлық заттарды сөмкеге лақтырып, ілмекке іліп қойған байқайды. Тренері Микки Голдман шкафты потенциалы көбірек боксерға берген болатын. Ақырында ренжіген Рокки Адрианға қайтадан кешке кездесуге деген ниетпен кетеді. Адриан болса ұялып кездесуден бас тартады. Барда ол Поллимен кездесіп, әпкесіне әсер етуін сұрайды, өйткені ол оған мүлдем қарамайды. Ал Полли досынан Гатсоның қарамағында жұмысқа алуын сұрайды. Ол суық цехта мұздатылған еттерді бөлшектеумен айналысады. Осы уақытта телевизорда әйгілі боксер Аполло Кридтің сұхбаттары көрсетіледі. Ол алдағы жекпе-жек туралы айтады. Рокки Кридті ұнатады, өйткені ол спортсмен ретінде өте мықты боксер екенін мойындайды. Бірақ бармен бұл оймен келіспейді. Кридті тым мақтаншақ деп ойлайды. Үйге барар жолда Рокки көрші қызы жаман компаниядан шығарып, дұрыс мінез құлық туралы лекция оқиды. Алайда мектеп оқушысы оны тыңдағысы келмейді және оны кемсітеді. Осы уақытта Аполло Крид қарсыласын жарақат алғанын және жоспарлаған бойға шықпайтынын түсінеді. Менеджерлері баса қарсыласы таба алмай қиналып шешім іздейді. Алайда Кридта жарнамалық келісім шарттары бар және ол міндеттемелерді бұза алмайды. Жекпе-жек өтуі тиіс және бұл қызықты жекпе-жек болу керек. Сондықтан ол белгісіз жауынгерді рингке шақыру арқылы шоу өткізуді ұсынады. Оны чемпион халықтың адамына өзін жариялауға мүмкіндік беретіндей етіп елестетеді. Кридтің менеджері бұл идеяны қабылдайды және бәрін дұрыс ұйымдастыруға уәде береді. Крид Роккидің есіміне сүрінеді және оған осы боксшының итальяндық айғыр деген лақап атын ойлап қарсыласы таңдайды. Ол мұндай боксшымен жекпе-жектің сәтті болатынына сенімді. Кридқа бұл жекпе-жек қызық болып тұрған тағы бір себебі Рокки солақай боксер. Кешке Полли Роккиді үйіне алып кетеді. Оны Адриан күтпеді. Ол қорқып бөлмесіне қамалынып отырады. Полли оны бөлмеден шығара алмай, Рокки өзі көндіреді. Адриан ақыры онымен кездесуге баруға келіседі. Полли әпкесін конькиді жақсы көретінін айтты. Сондықтан Рокки оны мұз айдынына апарады. Алғыс айту күніне орай мұз айдыны ертерек жабылды. Мұз айдында кішігірім сырғанау үшін Рокки қызметкерге кішігірім ақша береді. Мұнда Рокки мен Адриан бір-бірін жақсырақ танып диалог құрайды. Адриан ақылды және жан-жақты болып шығады. Мұз айдыннан кейін олар серуендеуге шығып Роккидің үйіне келеді. Ол қызды кіруге шақырады. Бірақ қыз әрине бас тартады. Жігіттің көндіру мен сүйкімділігінің арқасында қызды өз үйін көрсетуге көндіреді. Рокки Адрианды сүйгісі келетінін тікелей айтады. Қыз қарсы емес, өйткені ол Роккиді де ұнатады. Келесі күні таңертең залға келгенде, ол жаттықтырушыдан Аполло Кридтің спарринг серіктес іздейтінін естиді. Микки Роккиді менеджері Майлз Джергинске жібереді. Оған Кридке спарринг серіктес емес, тағы бір жекпе-жекке қарсылас керек екенін түсіндірді. Алайда Рокки мұндай байсалды қарсыласқа қарсы тұра алатынына сенімді емес. Майлз оған өзін әлемге көрсетуді, жақсы төлемақы мүмкіндігі және одан бас тарту ақымақтық екенін түсіндіреді. Рокки бұл сөздерді мұқият естіп, ойланбай келіседі. Оны теледидардан Кридпен сұхбаттасуға шақырады. Алдағы жекпе-жек туралы хабарланады және Рокки қызына сәлем жолдайды. Олар сұхбатты бірге көрді. Ол Адрианға жігіттің өзін момын ретінде көрсеткен ұнатады. Тек Полли риза болмады. Ол Роккиді өзін спорттан алыс адам ретінде көрсетті деп ойлайды. Досының ақысы $150 мың құрайтынын білген Полли басын айналдырады. Ол да оның атынан ақша көтеруін ойлайды. Полли тіпті көмекшілер ретінде командасына кіруін өтінеді, бірақ Рокки үндемеді. Роккидің жаттығуға ақшасы жоқ, сондықтан ол Тонидан кішкене қаражат сұрайды. Тони жігіттің жағдайын түсініп көмектеседі және Кридке қарсы жекпе-жегін алдыңғы қатарда боламын деп уәде береді. Кешке Мик Голдмилл жекпе-жек дайындалуға басты бапкер ретінде өзін ұсынды. Ол өзінің
оның тәжірибесі мол және Роккиді жақтыруға сенімді. Алайда Рокки оған осы жылдар бойы оны менсінбегені үшін әлі де ренжитінін айтты. Голдмилл кетіп қалады, бірақ кейін Рокки оны қуып жетіп, онымен жұмыс істеуге келіседі. Жаттығу басталды және Рокки Кридке кем дегенде 3 раундқа қарсы тұру үшін нашар формада екенін түсінеді. Ол жаттығуларға назар аударып, темекі тартудан бас тартады. Рокки жұмысқа Полиге келеді. Ол үнемі досына жаңа ет беретін. Олар қайтадан жанжалдасады, ал Рокки зұлымдықты етке салады. Бұл еттен жақсы бокс грушасы болатынын түсінеді. Залда бапкері Роккиге қызбен уақытты көп бөлмеуін сұрайды, өйткені аяқтарын әлсіреуін тудырады. Ол үйге келеді. Адриан оны итпен күткен. Адриан Роккиге дүкенде біраз уақыт болған итті ұсынады. Енді Рокки таңертең жүгіретін серігін тапты. Полли журналистермен ет цехына жаттығуды түсірімге келісті. Оларға бұл жаттығудың әдісі ерекше болды. Осыған байланысты Полли Роккимен тағы да жанжалдас қалады. Бірақ Рокки соңында камера алдында көрінуге келісті. Бұл бағдарлама теледидардан көрсетілгенде Аполло Крид кеңсесі де байқайды. Оның көмекшісі Роккидің соққылары мықты көрініп, Крид үшін алаңдай бастайды. Бірақ Крид өзінің жеңісіне сенімді. Ол үшін бұл жекпе-жек емес, шоу болып есептейді. Мас Полли жаңа жыл мейрамында үйіне оралды және Рокки мен Адриан арасында сыртынан естиді. Поллидің Гатсоның жұмыс көтере алмайтынын естіп, қатты ашуланады. Ол ашуын көрсетіп, әпкесін үйден қуып жібереді. Ойланып болғаннан кейін Адриан жігіттің үйіне көшкені дұрыс деп шешім қабылдайды. Осы оқиғадан кейін Полли залға келді. Ол Роккиге оның атынан аздап қосымша ақша табуға мүмкіндік бар екенін айтты. Егер Бальбоа халатына жарнама беруге келсе, Полли $3000 береді. Рокки қарсы емес, ақыры ол өзінің керемет спорттық формаға келді. Бірақ қазір ол Кридке қарсы шығу керек пе деген күмән туғызды. Ол кәсіпқойға кем дегенде 3 раунд қарсы тұра алатынына сенімді емес. Ол жекпе-жекке қатысқандардың көпшілігі де ойлайтынды түсінеді. Шаршы алаңға барса, оның суретіне назар аудармай қате жасаған түсінген. Рокки жекпе-жекке ақ киімді болады, ал ол қызыл түспен плакатта бейнеленген. Жекпе-жек алдында Рокки рухпен жиналып рингке шығады және рингке шыққаннан кейін күмәннан арылады. Адриан жігіттің ұрып-соғып жатқанын көргісі келмей, сондықтан ол жекпе-жектің соңына дейін киім ауыстыратын бөлмеде қалды. Рокки рингке қарапайым түрде көтеріледі, бірақ оның қарсыласы нағыз шоу жасайды. Ол американдық тудың түрімен киінген, өзін үлкен қолдау тобымен қоршайды және рингке шыққаннан кейін өзінің арындатушылықпен ұстайды. Бірінші раунд басталады және Аполло Крид қарсыласын құрметтемейді. Ол онымен ойнайды. Боксқа қарағанда рингте көбірек билейді. Барлық соққылар нысанадан өтеді. Крид бұл боксшымен ешқандай проблема болмайтыны сенімді. Алайда ол алға жылжып, соққыны өткізіп жіберіп құлап кетеді. Әрең көтерілгеннен кейін бұл жекпе-жек Бальбоа үшін бүкіл өмір жекпе-жек екенін түсінеді. Енді Крид толық күшпен боксаса бастайды. Матчты залдағы көрермендер ғана емес, Рокки тұратын аудан тұрғындары да бақылайды. Олар барда отырып және теледидардан хабар таратады. Крид қарсыласын 3-ші раундқа жеткізбейтін сенген болатын, бірақ олардың жекпе-жегі 15-ші раундқа дейін созылды. Крид Роккиді құлатқанда Адриан залға кіреді. Ол белгісіздікке төтеп бере алмады және жігіттің қалай соғып жатқанын көруге келді. Жаттықтырушы Роккиге еденнен тұрмауға кеңес берді, бірақ ол көтеріліп жекпе-жекті тоқтатуға тыйым салды. Ол соңына дейін төбелесуге дайын. 15-ші раунд аяқталғанда екі жауынгер өз аяқтарында әрең тұрды. Алайда жеңіс Кридке берілді. Осыған қарамастан баспасөз журналистері Роккиді қоршап алды, ал ол тек Адриан қызын іздейді. Қыз рингке көтерілгенде бұл жекпе-жекте жеңіске жеткендей оны құшақтайды. Ақыры біз киноның соңына жеттік. Егер осы ролик сізге ұнаса, арнаға жазылып өз пікірлеріңізді қалдырыңыздар.